Қарағандыда Абай шахтасында опат болғандардың денесі жер қойнына ертең тапсырылады. Кешегі апат кезінде 6 жұмысшының көз жұмғаны белгілі. Олардың ең жасы 31-де ғана еді. Барлығы метан газынан уланып көз жұмған. Ал шахтаның өз басында зиянды қалдықты жою жұмыстары жүріп жатыр. Жер астында атылған тау жыныстары шамамен 20 метр жерге шашылған. Ал забойдың өзі 400 метрде екен. Қазір ешқандай қауіп жоқ дейді құтқарушылар.